Ғұмыр ұзақ болсын, бақытты болыңдар. Неше тәтті тойларыңыз құтты болсын. Құрметті қонақтар, қош келдіңіздер. Қадамдарыңызға нұр жаусын. Бауырым Сейітжан, келінім Нұрсила, бүгінгі бақыт тойларың құтты болсын. Дендеріңіз сау болсын, ауырмаңдар. Біздің уақытымызға апам мен папамның алдында күліп ойнап жүре беріңдер. Бақытты болыңдар, барлық бақытты тілеймін сіздерге. Апа, папа біздің бақытымызды көріп, біздің бақытымыздың куәсі болып алдымызда күліп ойнап жүре беріңіздер. Немере шөберелеріңіздің қызығын көріп, әрқашанда ауызбіршілікте осылай жүре берейік. Барлықтарыңыз қош келдіңіздер. Тойды жақсы өткізіп, ішіп, жеп, отырып, күліп ойнап жақсы өткізіп қайтыңыздар. Жанашыры көзіне жас шығып жатыр. Ол қуаныштың жасы. Бұл күнге жетпеген бар, жеткен бар, жетпеген бар. Өмірге менің өкпем жоқ. Біреулер маған жетсе де, тәке, біреулер маған жеткен жоқ деді. Тойларыңыз және бір рет құтты болсын. Тілек айтамыз ба? Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар. Мінекей бүгінгі кеш барлықтарыңызға белгілі. Мынау Тұрсынбай аға жаныңызша тойларыңыз құтты болсын. Мынау балдарыңыздың бақытты тойы құтты болсын. Сейітжан, айналайын бақытты бол, өмірдің қызығын көре беріңдер. Не дейміз, мынау аға жеңгелердің атынан азғантай сыйлығымыз бар. Біз Сейітжанды үйленбеген кезінде 06 Жигули машинаға теңейтін едік. Қай жерде болса да буксовать етіп жүре беретін едік. Ал енді біз бүгін Сейітжанды бүгіннен бастап түп-түк жүретін пойызға теңейміз. Әулетке оператор келді, диспетчер келді. Сейітжан, пойыз десем ренжіме не дейсің деп, қайдағы жоқ нәрсеге теңейсің деп. Өмірің пойыз жолдай ұзын болсын, ойларымын тілегімді елейсің деп. Ал ағайын, мен тілеймін бұл пойыздың жылдан жылға вагоны көбейсін деп. Неке жүзігі бар ма? Неке жүзігін тапсырамыз. Және бүгінгі той иесі Тұрсынбай әкем осы әулеттің нұры болсын, Жанымгүл анам осы әулеттің гүлі болсын, 17 жылдан кейін екеуінің Жетпісбай дейтін ұлы болсын. Кет кәрі, сен тапсыра! Bayqamazam ulandı bölük şarkı. Kurtulukta kurmadı.